Баршаңызға сәлем. Тіркеліп лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Мен бүгін сіздерге Каспи предложениясы арқылы ИП-ның төлемдерін көрсететін боламын. Ол үшін бізге Каспи предложениясына кіріп, госуслугиді таңдап, платежи для ИП деген таңдап, осы жерде ай сайынғы төлемдерін барлығы көрсетіліп қойған. Сол төлемдердің барлығын жасаймыз. Ол үшін бірінші пенсионный взносы деген таңдап, ол жерде КНБ 010 деген таңдап, период қай айға төлем жасайсыз, соны таңдап, инімізді жазып, сумма деген жерге 7000 теңгені жазып, оплатите деп төлем жасаймыз. Одан кейін социальный отчисление үстін басып, КПК 012-ні таңдап, период қай айға төлем жасайсыз, соны жазып, ең жазу арқылы 17150 теңгені оплатите деп төлем жасаймыз. Отчисление на обязательное соцмедстрахование таңдап, осы жерде бірінші период КПК 121-ді таңдап, период қай айға төлем жасайсыз, соны жазып, енді жазып, 4900 теңге бұл, яғни работниктерге арналған медстраховка. Енді өзімізге медстрахование төлейтін болсақ, ол төлемдерді жасайтын боламыз. Осы жерде КПК 122-ні таңдап, период қай айға төлем жасайсыз, соны жазып, енді жазу арқылы предложитті басып, оплатите деп 4900 теңге сразу шығады, соны төлейсіздер. ИП-ның налогын төлейтін боламыз. Өзіміздің ИП-мыз қай районда ашылған, қай қалада ашылған, соны таңдап, УГД таңдап, осы жерде текущий счет дегенді таңдап, ай сайынғы төлем жасайтын болсаңыз, текущий периодты таңдап, төлем жасайсыз. Одан кейін енімізді жазып, ИП-мызды жақсашыз жазып аламыз да, суммамызды жазып, ИП-ның налогына 7,5 теңге төлейміз. Пайдам дейді деген ойдамын, достарыңызбен бөлісіп. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.